Бүгін төменгі палата отырысында Қазақстан Республикасы үкіметінің және республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитеті 2018 жылды қорытындылайды. Республикалық бюджет қалай атқарылды? Бұл жайлы тікелей эфирде әріптесі Мерей Мұратханқызы баяндайды. Мерей, қайырлы таң, жаңалықты өзіңізден білсек. Рахмет, Жансая. Я мәжілістің жалпы отырысы міне басталып кетті. Күн тәртібінде өзіңіз айтқандай бірақ мәселе ол есеп комитетінің жұмыс нәтижесі жалпы өткен жылды қорытындылауы. Сөз алатындар Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары қаржы министрі Әлихан Смайылов. Ол кісі міне дәл қазір өз баяндамасын бастап кетті. Одан кейін есеп комитетінің төрайымы Наталья Годунова сөз алатын болады. Жалпы бұл тақырыптың қозғалуына өткен отырыс себеп болды. Өздеріңіз білетіндей, мемлекеттік қазынаның тиімсіз атқарылғаны сөз болған болатын. Және 138 миллиард теңге қыруар қаржы негізінен ауыл шаруашылығы, индустриализация, цифрландыру, шағын және орта бизнесті дамыту, жол салу тағы басқа мәселелерге бағыттарға жұмсалды. Негізінен қаржыны дұрыс игермеуге негіз болған, түрткі болған басшылар тәртіптік кеңестің қарауына жіберілген болатын. Және де айта кетейін, былтыр жалпы ішкі өнім 4%-ден асты, ал республикалық бюджет кірістері 8 миллиард теңгеден асқан, бұл жоспардан 101%-ға артық. Бірақ түзетілген бюджетте шығындар 9 миллиард 353 миллион теңгені құраса, оның 9 миллиард 333 миллион теңгесі ғана игерілді. Яғни негенмен бұл 99%. Мен осы отырыстың соңына дейін боламын. Келесі эфирлерде толығырақ ақпаратты өздеріңізге жеткіземін. Жансая, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мерей. Я алдағы уақыттарда өзіңізден жаңалық күтетін боламыз. Естеріңізге сала кетейік, бізбен дәл қазір тікелей байланыста болған әріптесім Мерей Мұратханқызы.